Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде кешкілік жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Сақтықта қорлық жоқ, вирусты жұқтырмаудың негізі тек санитарлық талаптарға бағыну. Осы орайда облыста мониторинг топтың жұмысы жалғасып жатыр. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов бастаған мониторинг тобы Талдықорғандағы 50-ден астам нысанды аралады. Қоғамдық орындардағы тамақтану орындары сауда нүктелеріндегі тәртіпті тексерді. Заңға бағынбағандар айыппұл арқалады, ескертпелер алды. Толықтырып тілші тарқатсын. Қаланың қақ ортасындағы мейрамханалардың бірі демалыс күндері заңға сәйкес оның жұмыс істеуіне тыйым салынған. Алайда оған қарамастан мекеме басшылығы 50 адамға арналған ас өткізіп жатыр. Індет кезінде адамдардың өмірін қатерге тіккен мейрамхана иесі мен той иелері жауапкершіліктен құтыла алмайды. Енді әкімшілік құқық бұзушылықтың 425-ші бабына сәйкес айыппұл арқалайды. Бастап тамағын етті, бір жарты сағат онда тұрғаныз жоқ қой. Ондай өткізуге болмайды. Енді білеміз ғой, оның бәрін де біліп отырмыз, бірақ өңірде мониторингтік топтың күн сайынғы тексерісі нәтижесінде тығылып той тойлайтындар айтарлықтай азайған, десе де толық тоқтамай тұр. Бақылау тобы мейрамханалардан бөлек жасырын жұмыс істеп тұрған дәмханаларды да анықтады. Жұртты таратып, карантин талабын бұзған мекеме басшылығына қатысты хаттама толтырды. Рейдте негізгі халық көп шоғырланған қала аумағы қамтылды. Мұнда тұрғындардың бетперде мәдениетін сақтауы қатаң тексерілді. Қоғамдық орындарда көпшіліктің 80%-дан астамы карантин талаптарына бағынып жүргені байқалады. Ал ережені елемегендерге ескертпелер айтылып, сақтық шаралары да түсіндірілді. Тұрғындарға бұл өз кезегінде өзінің ғана емес, өзгенің өмірі үшін аса маңызды екені баса айтылды. Температураны ешкім өлшемейді. Неге? Коврик, штеньки, жоқсызды. Сонымен қатар рейд барысында банк, азық-түлік, құрылыс материалдары, дүкендері мен шаштараздар жұмысы тексерілді. Шахардағы сауданың ірі орталықтарындағы карантин нормаларының сақталуы бақыланды. Онда құқық бұзушылық анықталмады. Айта кетейік, бүгінде аймақта 4 тексеру тобы жұмыс істеуде. Олардың қатысуымен бір күнде 52 объекті тексерілді. Жиналған материал облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментіне жолданады. Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің талаптарына, қаулысына сәйкес қойылған талаптарын тексеру мақсатында Талдықорған қаласы бойынша 4 мониторинг топ жұмыс жасайды. Екеуі ауылдық округтерге Талдықорған қаласына қарасты, екеуі қаланың өзінде. Жалпы халықта кіші және орта бизнесінің субъектілері де қойылған санитарлық талаптарға сәйкес жұмыс атқарып жатыр. Дегенмен арасында заң бұзушылықтар да табылып жатыр. Жаңағыдай ұзату, ас өткізу деген сияқтылар. Бүгінгі күннің өзінде 3-тен астам заң бұзушылық анықталып отыр. Айта кетейік, өткен тәулікте корона індетті 9 адам жұқтырған. Өсу қарқыны соңғы аптада 0,2%-ды құрап отыр. Амина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Талдықорған. Індеттің екінші толқынына дайындық жан жақты. Алматы облысының дәрі-дәрмектерді тұрақтандыру қорына қажетті дәрілік препараттар алдырылды. Қазір қоймада бірінші қажеттіліктегі дәрі-дәрмек көлемі жеткілікті. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес бөлінген қаражатқа медициналық дәрінің 40-тан аса түрі жеткізілген. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы облыс әкімінің қолдауымен облыста тұрақтандыру қорын құрыпты. Үш қоймасы бар, бірі Талдықорғандағы Іңкәр серіктестігінікі. Мұнда дәрі-дәрмектің 41 түрі сақталған. Бірінші қажеттіліктегі қызу түсіретін және вирусқа қарсы препараттар, сондай-ақ антикоагулянттар мен медициналық құрал жабдықтар бар. Ее никто не трогает, только после того, как уже при необходимости, да, если уже запросы пойдут от населения. Это все ради населения, чтобы не было дефицита лекарственных средств в нашей области. Қор тұрақты түрде толықтырылады. Осылайша бұл сұраныстың өсіп кетпеуін қадағалауға көмектеседі. Облыстың жедел штабы пандемияның бірінші толқыны кезіндегі қателіктерді болдырмау үшін қаланың бөлшек сауда желілеріне тауарларды жөнелту тұрақты бақылайды. 40% Талдықорғанда сақталған, 40% Еңбекші Қазақ ауданында және 20% Қарасай ауданында сақталған. Жалпы сомасы бүгінгі күнде қалыптастырылған тұрақтандыру қорының жалпы сомасы 500 миллион теңгені құрайды. Және де 62 дәріхананың тізімі анықталған. Олар бірақ та осы қоймадан дәрілік препараттарды алу үшін бүгінгі күнде тағы да сол дәріханалардың тізімін ұлғайту жоспарлануда.
Сондай облыста дәрі-дәрмек тапшылығын жою үшін тағы қаржы бөлініп, препараттар мен медициналық құрал-жабдықтар сатып алынба. Қазір қажетті дәрілердің тізімі дайындалып жатыр, дейді мамандар. Рахат Рахымжан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Алматы облысында карантиндік талаптары күшейтілді. Аймақтың шығыс Қазақстан облысымен шектесетін шекарасына санитарлық бекет қойылды. Енді Өскеменнен кіретін шығатын тұрғындар қатаң тексеріледі. Әрбір көлікті залалсыздандырылады. Жолаушылар мен жүргізушілердің дене қызуы өлшеніп сауалнама алынады. Бұл туралы Алматы облысының бас санитар дәрігері шығарған жаңа қаулыда көрсетілген. Ол бойынша түнгі компьютерлік клубтар, жабық кешенді аттракциондар, бильярд, боулинг орталықтары секілді көңіл көтеру орындары қызметтерін уақытша тоқтатты. Мәдениет, спорт және жанұялық іс-шараларды өткізуге тыйым салынады. Санитарлық талаптар қатаң сақталуы тиіс. Бұл өз кезегінде аты жаман індеттің таралуына тосқауыл болады. Талдықорғандағы жер үй өрлеу коммуналдық базарында әр сенбі сайын ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтеді. Облыс орталығына жақын аудандардан саудагерлер келіп, өңіріміздің балғын өнімдерін жұртшылық назарына ұсынады. Тиісінше мұнда халық көп, басым бөлігі керектісін осынан табады. Десе де санитарлық талап қатаң бақылауда. Базардың кіреберіс қақпаға дезинфекциялық туннель орнатылған. Тұрғындардың дене қызуы өлшеніп, ішке кіреді. Бізде санитарлық тәртіп 100%-ға қадағаланып отырады. Қала тұрғындары, сатып алушылар келеді, оның бәрін қадағалаймыз. Енді кейбір адамдар болады, бізге неге маски киюім керек далада жүргенде деп сұрақ қояды. Енді санитарлық тәртіпке шақырамыз, қадағалаймыз. Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал күннен күнге ушығып барады. Мәселен, бір тәулікте 613 адамнан коронавирус анықталды. Басым бөлігі Нұр-Сұлтан қаласы, Батыс Қазақстан, Қостанай мен Павлодар облысы тұрғындары. 253-і Шығыс Қазақстан облысында тіркелген. Қауіпті дерт әсіресе осы аймақта дендеп барады. Сондықтан жергілікті билік карантиндік шаралар туралы қаулыға өзгерістер енгізді. Қала маңындағы жолаушылар тасымалынан басқа қалааралық және ауданаралық автобустар тоқтатылады. Айта кетейік, бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 116 мыңға жуық. Оның 108 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 1857-сі көз жұмған. Мал баққанға бітеді. Сарқан ауданда мал бордақылау кәсібі өркен деп келеді. Аймақта әрі қараны асылдандыратын 11 орталық бар. Ауыл шаруашылық бөлім мамандары болашақта мұндай орындар көбейетінін айтады. Оған мемлекеттен берілетін жеңілдетілген несие есептеспек. Бұл Сарқан ауданындағы ірі шаруашылықтың бірі. 2010 жылы құрылған қожалық 150 бас ірі қарамен бастаған. Кейін мемлекеттен қаржылай қолдау алып, олардың санын 350-ге дейін ұлғайтты. Мұнан бөлек жылқы және ұсақ малдарды сатып алып, ісін ілгерілетіп жатыр. Ата кәсіпті табыс көзіне айналдырған кәсіпкер бордақылау ісін қолға алды. Былтырдан бастап осындай мал бордақылау алаңын аштым. Міне 2-ші жыл жұмыс жасап жатыр. Енді 2021-22-де МТФ дейді ғой, жаңағы сауынды сиыр зауыты дейді ғой. Соны ашсам ба деген жоспарым бар. Проект бойынша жаңа жер берді ғой, 2000 гектар. Адыгөнің жайылым жерінен. Енді осы жерге малдарымды апарып қойдым. Бұл үшін жерге үй салып, не салып, бәрін ретте, базарын ретте, жақ құрылыс жүріп жатыр ол жақта. Сарқан ауданының ауыл шаруашылық бөлімі биыл 3000 бас ірі қараны бордақылауды жоспарлаған. Бүгінде оның 2000-ға жуық орындалыпты. Мамандардың айтуынша, осы іспен айналысатын шаруаларға барлық жағдай жасалып отыр. Біздің аудан бойынша жаңағы ақ қайынды жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен 198 бұқа арендаға алынды. 4000-ға жуық бас тұқымдық түрлендіруге қатысты. Шаруа қожалықтар қолдау бағдарламасы арқылы тұқымдық түрлендіру субсидиясын алып жатыр. Малдарға 140 мың азық жиналды, жемшөп. Жалпы ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне біздің тарапынан түсіндіру жұмыстары үнемі жүргізіліп отырады. Жалпы ауданда 11 мал бордақылау алаңы жұмыс істейді. Келесі жылы аумақта 45 мың басты бордақылайтын ірі кешен ашу көзделіп отыр. Айта кетейік, шығаратын еттің дені облыс пен Алматы қаласына жөнелтіледі. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан.
Армангүлдің арманы орынталды. Харекет қайырымдық қоры Талдықорғандық жалғыз басты анаға 2 бөлмелі пәтер алып берді. Бұл республика бойынша табысталып отырған 324-ші үй болса, Талдықорған өңіріндегі 23-ші баспана. Армангүл Білел 3 баланың анасы, ортаншы қызы 9-дан асты. Туғаннан сал ауруына шалдыққан қызға қарайтын ешкім болмағандықтан жұмыс істеуге мүмкіндік жоқ. Балаға берілетін жәрдемақыға күн көріп келген. Оның өзін баспана ақысына жұмсап отырған. Ол 11 жылдан бері пәтер жалдапты. Осы аралықта үй кезегінде де тұрып қойған. 1300-ші болып тұр. Жағдайы қиын жанның тұрмысын көрген харекет өкілдері шешім қабылдап 15 күннің ішінде жалғыз басты анаға үй сыйлады. Қор өкілдерінің айтуынша, енді алдағы күндері төсек орын қажетті жаттарын түгендеп бермек. Айта кетейік, бұл отбасына кілт табыстау мүмкіндік ала көлдік 7 баланың анасы Гүлжауқар Дайрабайқызына бұйырған. Ол қордың тұрақты салымшысы. Бұл мүмкіндікті қордың әлеуметтік желі парақшасында жүргізілген ойыннан жеңіп алған. Енді бүгін Армангүл арманына жетіп отыр. Кілтті жаңа табыстадық. Баспанаңыз Армангүл құтты болсын. Енді тек осы үйде қуанышты. Қуаныштың жасы болсын, тек қана қуаныш болсын, бала-шағаңыздың қызығын көріңіз. Енді барша қазақстандықтарды осы қарекет қорына үлес қосуға шақырамын. Қуаныштымын, осындай бір жанияның қуанышын бөлісіп, куәгер болып, осылай кілт табыстап жатқаныма өте қуаныштымын. Бүгін өте үлкен қуаныш мен үшін. Шынымен де күтпеген өмірімде өзгеріс, қатты өзгеріс болып отыр. Міне, бұл кісілер звондап маған. Басында осындай неге сізді документіңізді ұсынсақ па деген кезде қуанғамсын менде. Жарық, үміттің көзі көрінді ғой, жарық көрінді ғой деп қуанғам. Мен сол үмітім ақталып, осы кісілердің арқасында бүгін мен баспаналы болып отырым. Өте ерекше не сезімде тұрмын шын менде. Алғысым шексіз Гүлмира Мұқанқызына, еріктілеріне. Облыста үш мемлекеттік қызметкердің заңсыз әрекеті тәртіптік кеңесте қаралды. Қызметіне толық сай келместігі туралы ескертуді Ескелді ауданы автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Еліздер Серікбаев алды. Прокурорлар оның қызметінде мемлекетті қызметке кір келтіретін теріс қылықтарды анықтаған. Ал жұмыстағы заңсыз әрекеттері үшін Алматы облысы бойынша экология департаменті басшысының орынбасары Данияр Құрманбековке қатаң сөгіс жарияланды. Сонымен қатар, Іле аудандық білім беру бөлімінің басшысы мемлекеттік сатып алудың тәртібін бұзған үшін Ләззат Каткеева да осындай тәртіптік жазаға тартылды. Тәртіптік кеңесте жазаға тартылғандар алдағы уақытта 6 ай бойы конкурстарға қатыса алмайды. Яғни олар басқа лауазымды қызметке тіпті басқа қызметке ауысуына мүмкіндік болмайды. Бұл қазіргі заңнамаға сәйкес қарастырылған. Мемлекеттік қызметкерлердің жұмысын арнайы комиссия 9 айдың қорытындысы бойынша жүргізген. Осылайша Талғар, Панфилов және Еңбекшіқазақ ауданының қызметкерлері қызметтік міндеттерін бірнеше рет бұзған. Жиі кездесетін атқарушылық тәртіпті, этикалық нормаларды бұзу. Сондай-ақ мемлекеттік қызметке кір келтіргені теріс қылықтар. Тек Панфилов ауданында ғана 192 мемлекеттік қызметкердің 104-і тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Талғар ауданында да жауапқа тартылған қызметкерлер 27%-ға артқан. Сонымен қатар Еңбекшіқазақ ауданының қызметшілері де бар. Олар 24% құқық бұзған. Облыстық Сәкен Сейфуллин кітапханасында Бөрібай батырға арналған 2 кітаптың тұсауы кесілді. Қос жинақ Абылай ханның сенімді батыры болған тарихи тұлғаны насихаттауға бағытталған. Туындыда Бөрібай Сарыұлы жайлы көпшілік біле бермейтін тың мәліметтер мен мақалалар топтастырылыпты. Бөрібай батыр қазақ елінің бостандығы үшін жоңғарларға қарсы соғыста Жалайыр Найман Қоңырат жасағын біріктірген қолбасшы. Алайда тарихи тұлғаны кейінгі ұрпақ біле бермейді, мағлұмат та сирек. Сол себепті журналист Арасанбай Естенов пен алаштанушы Елдос Тоқтарбай батыр баба жайлы тың деректерден жинақ құрастырды. Бірі Бөрібай батыр, екіншісі Матай Бөрібай батыр деп аталады. Қос туынды 1000 данамен жарық көрген. Осы кітаптың ішіне еніп отырған материалдардың басым көпшілігі 80-ші жылдардың 90-ші жылдардың бас кезінде жазылған, ескі газеттерге шыққан, бүгінгі күні ол газеттердің тіпті қиындысы жоқ. Солардың барын архивтен жан-жақтан іздестіріп шығарып отырмыз, барлығын бір кітапқа жинақтап. Бұндағы басты міндет, мақсат, оқырмандарымыз, жас ұрпақ, жас өскін
кітапханаға барып, қиналып, іздемей-ақ, бәрін бір кітаптан оқыса білсе дейміз. Және осы мақалалардың басым көпшілігі авторлары қайтыс болып кеткен. Бұл кісілердің артында іздеушісі, насихаттаушы жоқ. Сондықтан осылардың барлығын толықтырып жинақтап отырмыз. Жалпы қос туынды төрт бөлімнен екі тараудан тұрады. Екінші тарауында Бөрібай батыр көтерілісі баяндалады. Матайдың кенже Қаптағай елінің ұраны Бөрібай болған. 1930 жылдары кеңестік билік құрылып, ұжымдастыру жүргізіліп, қаншама жазықсыз азаматтар атылып кеткен. Сол кездері ауылдың атқамінерлері Бөрібай деп атқа қонып, билікке қарсы шығыпты. Бірақ дәл осы Бөрібай көтерілісі еш дерек көздерінде нақты жазылмаған көрінеді. Бір қысқа мерзімде кім осынша екі кітап шығара алады? 300 жыл болған геройға кім осын кез дайындай алады? Бұл да халықтың, мынау, сол осы жетісулықтардың өзінің ізденісі деп ойлайым. Кітап қазына деп айтасыңдар ғой. Қазына болса соны біздің жастарымыз оқысын, үйренсін, аталарын еске түсірсін. Жалпы жинақтарды басып шығуға небәрі бір айға жуық уақыт кеткен. Батыр жайлы туынды енді республиканың әр өңіріндегі кітапханалар төрінен орын алмақ. Сонымен қатар жоғарғы оқу орындары мен мектептерге таратылады. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Алтын жебе, Талғар тауы етегіндегі Ақбұлақ спорт кешені маңында садақ тартудан республика біріншілігі түйінделді. Ересектермен жастар арасында өткен бәсекеге еліміздің 8 өңірінен 150-ге жуық садақ шығатысты. Ал жетісулық сүрмегендер облыс қоржында қаншалықты ол жасалды. Тілші баяндасын. Бұл 7 күнге жалғасқан садақшылар сайысының финалы. Айтулы додаға еліміздің 8 өңірінен 150-ге жуық сұрмерген қатысты. Ал жетісу жерінен әр түрлі деңгейдегі 28 садақшы топқа түсіп, өз бақыттарын сынады. Нәтиже жаман емес. 14 алтын, 8 күміс, 8 қола облысымыз қанжығасында. Өз санатында Құралайды көзге атып, топ жарған спортшының бірі Сергей. Условия, конечно, хорошие здесь. Мұнда бар жағдай жасалған, жарыс жоғары деңгейде өтті. Карантиндік жағдайға қарамастан біз жақсы дайындалып келдік, жүлделі болдық. Алдағы үлкен жарыстарда да тағы осындай жоғары нәтиже көрсетеміз деп сеніммен айта аламын. Садақ ату қазақтың ұлттық ойындарының бірі десе де, бүгінде әлемнің 140-тан астам елінде кеңінен тараған. Мына су жаңа дайындық алаңы садақшылар үшін жаңа үлгіде салыныпты. Бүгінде дәл осындай ірі нысандар әлемнің санаулы елдерінде ғана бар. Сәйкесінше еліміз садақ ату спортынан әлемдегі үздік ондыққа кіреді. Ал бұл додада қарызып шыққан жеңімпаздар ұлттық құрама сапына шақыртылып, ел атынан өнер көрсетеді. Осы Ақбұлақ олимпиадалық даярлау орталығы, И бізде өткен жылы бізге ұлттық олимпиада комитетімен, құрылымымен бізге осына садақ ату кешенін соқ берді, үлкен алғыс айтамыз. Соның бірінші алғаш шарасы ашық алаңда. Бізде қазір 3 лицензиямыз бар. Елі ұлттық құрамада командалықта алған және әйелдер арасында ендігі жылы жоспар дайындаймыз, оларды лицензиялық талысуда. Жастар мен ересектер арасындағы санитарлық талаптарды сақтай отырып, көрерменсіз өткен аталмыш ел біріншілігіне командалық есепте жетісулық мергендер жүлде басынан көрінді. Ал шымкенттік спортшылар екінші орыннан көрінсе, Алматы қаласының садақшылары жүлделі үштікті түйіндеді. Құрманжақ Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жетісу кәсіпқой футбол клубының аяқ допшылары қайырымдылық акциясын өткізді. Даун синдромы бар 11 балаға коррекциялық дамытуға қажетті жабдықтарды сыйға тартты. Спортшылардың жасаған қамқорлығына ата-аналары ерекше қуанды. Олар көмек уақытында келді дей. Шектеу шаралары әсерінен балалар үйде отырғандықтан моториканы дамытатын бор тақталарын сатып алу қиындық туғызған. Айта кетейік, Жетісу командасының футболшылары жыл аяғына дейін қайырымдылық шараларын жалғастыра бермек. Решили помочь детям с общественного фонда КНМ. Біз күнім қоғамдық қорында тіркелген мүмкіндігі шектеулі балаларға көмектесуді жөн көрдік. Сыйға тартқан тақталар білімін жетілдіріп, дамуына септігін тигізеді деген үміттеміз. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер аптаға ұшқанша аман сау болыңыздар.